Кишке 9-ші арты эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайрлы кеше хәзер болашақ темалар хақында. Бүгін 500-ден артық жанатар Қазанға келді. Қонақтарына Айза Шаймарданов қарсы Санкт-Петербургта ПСИ, Екатеринбургта Лемур. Россия! Россия! Россия сығуд ғарапстаны матчы. Нешік тамамланыр? Қара оқышлардан сұрадық. Тағын екі күннен Татарстанда нинди зур ярыш ұзайшақ. 42 команда заявка берді. Бүгінгі күнде енді алар барса келіп баралар. Руслан Сыдина білішті. Французша жерлилер, қытайша бейлер, Мексикадағыша сәлемлилер бүгін Қазанға бүтін дүниедан халық ағылды. Башқала футбол, Қазанға бүтін башқала футбол чемпионатына келген бірінші қонақлар жанатарларына қаршы алы. Күн өзегінде Темір Юл вокзалына Мәскеу-Қазан поезды келді. Олы жанатарлар үшін төләусіз ғам ойынлар өзуші шәһәрлер арасында ере. Есігізге шырабыз, шимбе күнні Қазанда Франция білен Австралия командалары ұшырашашақ. Оларының жанатарларының тәсірлері білен Айзар Шаймарданов ортақлашыр. Күндізгі сағат 10:00-ға 15 минут Қазан Темір Юл вокзалына жанатарлар білен шығырым тулы поезд келіп тоқтай. Күлі шез көтәрінкі кәйіф мойындарында командаларының мақсус шарфлары. Башқалаға олар әне шулай оңай тәсірлер білен аяқ басты. Хауа тұрышының салқын болуы да оларына қорқытмай. Барысының да мақсаты бір, өздері жан атқан командыға ойын барышында күш беріп тұру. Мы из Китая. Из Китая? Да. А почему именно Казань? Потому что... Это Франция. Хэри. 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 Очень нравится. Австралия. Австралия? Да. Long way in Казань. Австралия, Франция. Чемпион. Чемпионы уже? Where are you from? Хонг-Конг. Хонг-Конг. Гонконг жанатарлары Франция командасының жеңесін ашана мақсус кубокты алып келгендер. Вива Мехико! Қонақларының көбесі Қазанда 3-4 күн ешерге жиына. Мүмкіндіктен пайдаланып, башқала білен яқыннанырақ танышырға, экскурсияларға ерілге жиыналар. Казан is a beautiful city! We like Kazan, 1, 2, 3. We like Kazan! Бір ай дауамында чемпионат ұзған шахарлар орасында 75 бар оңайлықлары болған поездар керуе шекалар, матчлар ұзачақ 11 шахар орасында 728 үстеме рейс ясарға тиеш. Бұ 2017 жылда өткен конфедерациялар кубығы білен шағыштырғанда 3 топқырға артық. Айза Шаймарданов, Чылпан Қасымова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Мәскеуде чемпионатның ашылу тантанасы өтті. Лужники стадионында мінгілеген томашашы қоршында зур томаша ұйыштырылған еді. Ол интерактив мәғлімет, жербию, спорт ойынлары білен өріліп барды. Майданғына түгіл, жанатарлары зонысы да футбол түстеріне көмілді. Қонақларына ил президенті Владимир Путин білен FIFA жетекшісі Джани Инфантино сәлемледі. Бұл минуттан Россия бір айға яңа режимға көше һәм халықара оқиға рухында яши башлай. Самым большим праздником на свете. Дүния футболы Қазанға да келді. Әлеге зур экраннар аша бүгінгі ойынны Қазанлар телевизор қоршында ғана түгілі ғойлы өзеге янашасында жанатарлар зонасында да қорады. Ана бек өзіншелікле етіп аштылар. Берді Гиннесның рекордлар кітабына кірілік шек-шек пішіріп қонақларына сыйладылар. Оннан Рустам Минниханов та ауыз етті. Хәм қонақларына сәлемледі. Бұл материал қазір эфирға әзірлене. Біз оны сізге соңырақ тақдим етеміз. Россияда футбол бойынша дүния чемпионаты узуын хәзер космостағыларда білі Әлмет районы басуында 60 метр кеңіліктегі туп ясағаннар. Оның ГЛОНАСС системасы да түшіріп алған. Мұндай сурет ясау үшін көп еллік үлләне шулай ұстай етіп шапқаннар. Тәғдим район жетекшілігі ішләуін өзен ішләдімдей жерлім фермер Алексей Заикин. Оны бір тәулік уақыт ішінде ғоди пішен шапқыш білен ясап қоя. Өзіншелікле тупны көрге тілеушілер шул қадар көп, хәтті көрші түбіклерден де қорарға келеді екен. Тағын бір қызықлы сурет, бұйылы Қазан өзегінде бұлақ бойына дүния жиылма командаларының капитанларын тізіп бастырғанлар чемпионатқа деп шондай өзіншелікле граффити ясайлар. 18 спортшыдан қола суға зур футбол тубында орнаштырғанлар. Кремль бойында Қазан деген зур язу барлыққа келді. Жанатарлар, туристлар һәм қазанлылар башқалада яңа барлыққа келген көрінішіне өз итерге үлгірді енді.
Татарстан президенті Рустам Миннеханов қышқы Олимпия ойынлары чемпионы Олина Зохитовыны қабыл етті. Қозан Кремлінде ұзған шырада спортшының әтиәнісі де бар еді. Есіңізге түсіребіз, Күнне Кореяда ұзған Олимпия ойынларында милеттешіміз фигурлы шуу ярышларында бүтін дүнияны шоққаттырып алтын медаль яулады. Олинаның туғанлық жіплері Татарстан білен бәйлі. Әтесі Алтаныш районынан қазір олар Удмуртияда яши. Мұнан тыш Рустам Миннеханов Рубин клубының әлекеге футболшылары Көк Денис Қара Денис білен Сергей Рыжиковқа Татарстан қоршындағы қозанышлары үшін орденлар топшырды. Рубин клубының ұзған иллардағы жемілері әлеге легендар спортшылар білен бәйлі. Бүгін ісі Татарстанның Милли музейінде футболшы Көк Денис Қара Денис білен ұшырашу да ұзды. Ол кеше ашылып кеткен Татарстан Спортивная Республика көргезмесі қысаларында өте. Көргезмеде спорт тарихы білен бәйлі болған әйбірлеріні көруге бола. Олар арасында спортшыларының шәхси әйбірлері, Татарстан түркімлері ұтқан бөлеклер. Көк Денис Қара Денис мұндағы экспонаттар білен танышты, жанатарлар білен фотоға түшті, автографлар таратты, һәм өзінің тәсірлері хақында жазып та қалдырды. Қара Денис музейге өзінің Рубинда ойнаған футболкасында бөлек етті. Футбол темасына біз соңырақ әйленіп қайтырбыз. Қазір башқа яңалықларға. Бүгін Қазанда Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевны күтәләр. Бізге ол Мәскеуден футбол бойынша дүние чемпионаты ашылышынан соң келер деп күтіле. Мұнда ол республика жетекшілігі білән ұшырашашақ һәм бірнеше объекта болырға тиеш. Татарстан білән Қазақстанны көп йыллық хызмәттәшлік кенә түгел, үзара жылы дустана мөнәсәбәтләр дә бәйли. Оларның иқтисади элемтәләрдә шағылышы турында Ләйсән Сабирова. Іштен бұшыған арадамы Лакаевлар ғұрланы балалары фотоларын көрі 80-ші елді Қазан институтында қауышқан бар бүгін екінші бұғын ғалим тәрбиелі бістірі. Татарстан бізге білімнер беріп кіне қалмады. Бір уақытта да өзімді берді шит кіші етіп тұйғаным болмады. Мұнда бөтін милетлерге де тиір шартлар тудырла. Барлық мүсілман хәм православия бейремлерін белгілеп өтебіз. Қазақ, чуваш хәм татар ашылары түрде. 19-шы ғасыр ақырында Қазанның оқу йұртларына білім алырға келіп түпленіп қалған қазақ интеллигенциясы бүгін 2000-ләп кіші. Әйтик, балет сөйшілерге қазақ биушілері яқшы таныш. Татарстанның бірінші президенті да қазіргі жетекшілік те екі яқлы қызметтешілік өсішіне зор иқтибар бере. Соңғы елларда бигеректі иқтисады бағланышларға зор басым ясала. Қайбір елларда Татарстан Қазақстан арасында товар айланышы 1 миллиард долларға жете. 2017 елда ол 1,7% қарта. Көбісі Татарстаннан экспорт. Таиф, Татнефт, КамАЗ, Қазан вертолет һәм Яшыл өзенінің судно түзіліші заводлары, Елас, Әлмет, Тырба заводы продукциялары. Қазақстаннан қора метал, бакыр ішленмелері кіре. Шуңа күрә транспорт ілімтесінде ихтияж зор. Қазан Алматы, Қазан Астана арасында атнаға бірнеше тапқыр самолетлар ұша. Ұзған ел ақырында әлі совет заманда ғамәлде болған Қарағанда Қазан балылары поезды ері башлады. Келесі 10 елікта Европа күнбатыш Қытай транспорт коридорының ашылышы күтілі. Бизнес елдан ел көбірі қызықсына. Бұл бір сәуде қырында үшлеуге де бәйлі. Қазақстан бір яқтан транзит ел болса, екінші яқтан Татарстан продукциясын көпләп қолланушы илде әлі. Нұрсұлтан Назарбаевның Татарстанда көптен болғаны юк. 2003 елда Қазанға фәнни конференцияға келген еді. Ол шақта КАПО-да болды. 2004-те Астанада Минтимир Шаймиев білен қобат ұшыраштылар. Ұзақ еллар идәрі еткен екі жетекшіні ғымыр-ғымырға айрыша жылы мүнәсәбәт, туғандаш халықларының мәнфағатын қойғыртып яшау көбік ұмтылышлар бәйлі. Нұрсұлтан Назарбаев 2005-те Қазанның мың еллығына келді. Владимир Путин қоташында ұзған бәйсіз дәулет иллері башлықлары ұшырашында қатнашты. Ұзған еллар Рустам Миннеханов білен Астанада ұшырашты. Назарбаевқа Татарстан алдындағы қазанышлары үшін орденін тапшырды. 2013 елда Қазанда Қазақстанның консулығы ашылды. Бұл ісі екі арадағы мүнәсәбәтлерге яңа тәргіш берді. Бұл сәфәрінде Нұрсұлтан Назарбаевқа Қазан федерал университетінің мақтаулы докторы деген белгі тапшырылды деп күтілді. Татарстан жетекшілігі білән ұшырашуда айырым алғанда яңа ортақ проектлар турында сөйлешәчәкләр. Минтимир Шаймиев қонаққа түгел республиканың якын дустын Бұлғар һәм Зия утрауын тұрғызу проектлары белән таныштырачак. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Мәскеуге туған тілінің оқытуны яқлап жиған имзаларына алып келділер. Россия түбеклерінде ел жетекшілігіне мүрәжәғатқа мінглеген кіші қол қойған олар туған тілдеріне ихтияри рәуіште оқытуны көз алдында тұтқан закон проектін дәулет думысында қабыл етмеуіне сұрай. Ең активлар ата-аналар комитеті вәкілдері һәм ғұмман бейтараф болмаушылар. Олар білән біздің хәбәршілер де аралашты. Мен қарызларымды тұтырам. Мында біз алып барып бересіз келе енді. Зөһрә Фатихова қызы білән паркта ұқ ғариза тұтыра. Бұ хат Владимир Путин есіміне мәғариф турындағы федераль законға өзгәріш кіртмәуіні сұрап язылған.
Харбер миллет вакилинің өзінің хоқықлары тегіз болсын үшін, харбер кіші өз тілінде, өз әдебиетін, өз тілін, өз тарихын ирене алсын үшін, шуның үшін бек бұршылабыз, бек тұршабыз. Барлығы 3000 имза қойылған ходыны Татарстаннан алып келелер, оның қойберлері Дәулет Думысы рейсі Вячеслав Володин есіміне. Қысқа ғына вақыт дәуірінде, 10 күн ішінде шуның қадар хатлар жиылып алынды. Башқұртстаннан да келелер, олар да шулық фикірде оқыту программасында туған тілдерін оқытуына мәжбүри қалдыруыны сұрайлар. Біз өзіміз білен 17 мыңға яқын имза қойылған хат алып келдік. Мұндай хатлар Татарстан, Башқұртстан, Коми, Кабардино-Балкар, Утмуртия, Бурятия республикаларында да язылды. 3 атналық бутубәклерінің өкілдері Мәскеуде жиылған еді. Олар закон проектін милли тілдер пайдасына қарауыны сұрай. Нужно искать. Тілдерге ярдәм ету үшін үстеме мүмкіндіктер іздерге керек. Оларны оқыту факультативқа қалырға тиіш түгіл. Электронды имзалар да жиылған. Шул рәвішлі ел бойлап 50 мың кіші қол қоя. Енді келесі атнаға закон проекті Дәулет Думасында бірінші оқылышта қаралашақ. Гүлнәр Сәйфединова, Дина Газалиева, Александр Ярошов, Марат Закиров, Яңалықтар Сыр каналы. Ұзақ аурудан соң кинорежиссер, актер, саясат һәм жәмәғәт эшлеклесе Станислав Говорухин вафатына 82 яш иде. Танылған режиссерның «Место встречи изменить нельзя», «Вертикаль», «Ворошиловский стрелок», «Благословите женщину» фильмнарын қорап, хәтерде қалдырмаған кіші юқтыр. Ол заманның мүхим мәсәлләрін көтеріп, экран аша кішінің көңіліне өтіп кіре олырлық итіп көрсете алған шәхіс. Станислав Говорухинның язмышы Қазан белән дә бәйле иде. Болашақта ол Тәтіште яшәгән, 1958 елда Қазан федераль университеті геология факультетін тәмамлай. 1959-61 елларда Қазан телевидение студиясына негіз салушыларының бірсі де бұла. Режиссер ассистенті һәм программалар редакторы болып тәшілеген. Бұл елларыны Говорухин өзі әр уақыт ижады биографиясында да ең оңышлы деп еске ала. 1996 елдан ол Дәулет Думасы депутаты, 2012 елдан ол Владимир Путиннің сайлау алды штабын жетекли. 2013-те ғұмумроссия халық фронты өзек штабының рейстеші де бұла. Бұл шәхіс білен тулайым бір шүркетіп барды. Анды зур шәхісләр үзләрі білен мына дүнияның қайсыдыр бір үлішін тулыландырып, тұтырып, байытып тұралар. Станислав Сергеевич Говорухинны югалту, әлбәтті біздің үшін ол зур югалту, ол Қазанның, ол Татарстанның, татар халқының шын мәғнәсінде дусы еді. Татарстан Дәулет Советы рәйесе Фәрит Мөхәммәтшин республика парламенты һәм шәхсән үз исеменнән кайгынама юллады. Станислав Говорухин тормыш юлын лайыклы һәм ғәдел узды. Россия парламентаризмы һәм илнең кино сәнгате үсешенә бәйле бетергесе зур өлеш кертте. Дуслары, хезмәттәшләре аның сәнгать яратучылар хәтерендә ул мәңгегә көчле, тәртипле һәм яхшы күңелле булып кирип калачак, диләр Дәүләт Советы Думасы рәйесе исеменә җибәрелгән телеграммада. Иртәгә татарның сандугачы бөек җырчы Әлфия Авзалова арабыздан киткәнгә бер ел була. Бүген иске татар бистәсендә аның хөрмәтенә ифтар ашы уздырдылар. Мәҗлескә аның туганнары, дуслары һәм иҗатын үз итүчеләр җыелды. Кабатланмас тавышлы легендар җырчы берничә буынга җитәрлек моң калдырды. Аның «Картаямын исең йөрәк», «Сагыну», «Ак күлмәгем» һәм башка йөзләгән җырлары бүген дә халык күңеленнән уелмый. Әлфия Авзалова узган ел 84 яшендә арабыздан китте. Бүгенге ифтар ашында аның ихласы, туры сүзле ярдәмчел һәм олы йөрәкле булганын искә алдылар. Барлық дұғалар да аның рухына кылынды. Бүтән дұғалар кабул булсын. Иң яхшы әйбер әни өчен хәзер дұға кылу. Мин уйлыйм, барып чыкты дип, потому что әни Аллаһка дип ишарәләде. И ул әйтә иде, иң яраткан кешесе Аллаһның дип әйтә иде. Әлфия Абзалова, безнең халкыбызның күңелендә шул кадәр сеңгән. Біздің бүтін көзіңіздерімізге, бүтін тәнімізге, омымызға, үстерімізге сіңген. Гордимся, это легенда наша. И хотим еще раз нашем поколении как можно больше говорить о таких известных людях. Сабар айына Менгер ауылында татар күреші бойынша дүния чемпионатына әзірленәләр. Ул 16 июньдә узачы 42 илдән 160 спортшы батыр қалу үшін үз ұсталығын күрсәтергә тиеш. Хөкімдарларының барысы да тәжірибәле, олар мақсус семинарларда қатнашқан кішілер. Татарстан даны ничә кіші яқлайышақ, спортшыларының кейфләре ничә һәм алар ничә үлчәм категориясында күреші. Руслан Хасынудинов білді. Командаларының көпшілігі енді Қазанға келеді бастады. Мысалы үшін Акбарс күреш сарайында Болгария һәм Өзбекстан жиылма командалары күнігулер уздыра.
Болгария жилмасы күрәшчеләренең кәефләре күтәренке зур ярышка җитди әзерләнгәннәр, чөнки әлеге спорт төре аларда да популяр санала. Мингәр сабантуенда бөтенесен шаккаттырмакчы булалар. Главное, чтобы не было травм. Иң мөһиме бер генә кеше дә җәрәхәтләр алмасын, уңышлы чыгыш ясавын телим. Россия җилмасына да иң көчле спортчыларны чакырганнар бу төменнән, Башкортстаннан һәм Мари Элдән килгән егетләр. Шуның өчесе Татарстан горурлыгы. Аларга мөңләгән җанатлар мәйданда көч биреп торачак. Мингәрдә көрәш буенча дөнья чемпионатын уздыру өчен 20 ел әзерләнгәннәр. Мингәрдә беренче тапкыр үткәрәбез ул чемпионатны. Хәм алдагы елларны без аны Кубок мира үткәрдек. Ул безнең анда безнең 3 весовый категория, бу жылы безнең 7 весовый категория була. Безнең 16-сы көнне төп спорт көне үтәчәк. 10-дан 6-га кадәр безнең квалификация узачак. Ә инде 7-дән грандиозный финаллар булачак безнең Мингәр Сабантуйның урта мәйданында. Сабантуйда журналистларны да көтеп калалар. 4-тән соң автобуслар куябыз, алып киләбез Мингәргә. Біздің халықның тарихы, біздің халықның культурасын, біздің халықның нешек яшай үшін, һәм нинди күрәшләр белән шөгыльләнгән, Сабантуйда нинди уеннар уянганын күрсәтәсе килә. Җиңүчеләрне зур бүләкләр һәм медальләр көтә, шулай ук күрәшчеләр Сабантуйда үзләре дә рәхәтләнеп күңел аша алачак. Руслан Судинов, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Изге ай Рамазан тәмамлана. Мусульман дөньясы ураза гаетен билгеләп үтәргә җыена. Бәйрәм намазы Татарстанның барлык мәчетләрендә дә укылачак. Алар мусульманнарны кабул итәргә әзерләнә. Башкалада бәйрәм 3-нче ел рәттән Галиев мәчетендә узачак. Мусульманнар өчен иң зур бәйрәмгә Татарстан ничек әзерләнә? Бу хакта Нияз Рахман. Кыймаклар пешерәбез. Бүген кыймакны ифтарга дип пешерсәләр, иртәгә гает көне өйдә таба исе чыгару шарт. Айбый ураза тоткан мусульманнар Рамазан аен узата, бәйрәм табыдына сый нигъмәтләр әзерләнә. Илләрне җыештырырга кирәк, ишек алларын җыештырырга кирәк, матур күлмәкләрне киергә кирәк, чиста киемнәр булырга тиеш. Түбән Камада бәйрәм чаралары Җәмигъ мәчетендә башланачак. Иртәнге 7-дә гает вагазы, 8-дә намаз укыла. Озында төп чаралар Галиев мәчетендә узачак. Ураза гаете алдыннан территорияны җыештыралар, хәтта келәмнәрне юганнар. 600-га якын мусульманны көтәләр. Әзерлек тулы куваты белән бара инде, Аллага шөкер. Аллаһның рәхмәте белән менә бөтен мәчетне әйтергә кирәк. Келәмнәре белән бөтенсен җыып чыктык, тәрәзәләре белән. Әйе, иртәгә бит инде төп гаете без монда узачак. Галиев мәчетендә республика җитәкчелегендә көтәләр. Иртәнге намаз вакыты инде билгеле. Иртәнге намаз инде үз вакытында укыла, сәгать 2-дә иртәнге. Әммә гает намазын төп намаз менә безнең 6-да 30-да 7-нче шарты дип әйттек инде. Башлана. Башкаланың Галиев мәчете инде иртәгә уразага барлык мусульманнарны кабул итәргә әзер. Яңа Гасыр каналы исә биредән турыдан-туры трансляцияны иртәнге сәгать 7:20 башлаячак. Барлыгы 40 минутлык турыдан-туры эфир вакытында Яңа Гасыр командасы трансляцияны шактый киң җәелдерергә уйлый. Современные технологии позволяют в прямом эфире увидеть все происходящее. Да. Заман технологиялары мондый зур бәйрәмнең барлык мөмкинлекләрен күрсәтергә булыша. Без моны шулай ук файдаланачакбыз. Мәчет ишендә барлыгы 5 тарихи бинаның тышкы матурлыгын күрсәтү өчен тагын 3 камера урнаштырачакбыз. Ураза гаете уңайыннан шәһәрнең җәмәгать транспорты үз вакытын үзгәртә. Автобус һәм троллейбуслар иртәнге сәгать 4-тән йөри башлый. Линейка чыгачак транспортның маршрут номерлары экраннарда. Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Әбез исә Кабат чемпионат темасына әйләнеп кайтабыз. Дөнья футболы Казанга да килде. Әлегә зур экраннан араша берничә сәгать элек Казанның гаилә үзәге янәшәсендә җанатарлар фестивале башланды. Аның ачылыш тантанасыннан тапшыру башында вәгъдә иткән сюжет әзер. Без аны хәзер сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Гаилә үзәге янәшәсендә җанатарлар фестивале үзенә йөзләгән кешене җыйды. Казанлылар да, кунаклар да, олысы да, кешесе дә бердәге мәйданда тамашачылар хөкеменә 4 тонналы шәкшәк тәкъдим иттеләр. Ул бүген Гиннес рекордлар китабына керде. Шәкшәкне футбол сөючеләргә Рөстәм Миңнеханов үзе кисеп таратты. Бу ил өчен зур бәйрәм, ди президент. Сезне чын күңелдән менә шушы матур җирдә футбол яратучыларына сәламлибез, һәм сезгә исәнлек, саулык һәм матур футбол телибез. Биредә бер ай дәвамында футболны 144 метрлы экранда карарга мөмкин булачак. Шуңа күрә җанатарлар ачык һавада футбол матчын карауга килүдән берничек тә баш тарта алмадык, ди. Монда килгәнгә бик шат, барысы да бик күңелле, бик көттек бу чемпионатны, барысы да бик ошый. Уңышлар телибез безнең.
командаға. Тілеймен мұнда бұрға, ей мұнда шырай керемін мұнда. Кесілер, эмоциялар берді, шынны да шоқ қатырлық. Раси жанатарлары ғынатуғы жетілден келуші футбол сүйвешілерді фан-фэз зонады. Береді футболына ұтырып, ятып, қаменді әлбәтті басып, қарарға бұла. Бірінде шекләрлер, үйміземе қорқыншылық талаптары мына боз басқа. Әзур экранда барған трансляцияны майданның түрлі пішмақларынан көзәтірге мүмкін. Ойын өзі 5 канал есебі білен Россия командасы пайдасына тамамланы. Жанатарлар фестивалі Мураками түркімі концерті білен дауам етті. Нияз Рахман, Рамзан Гарипов, Яңағасыр каналы. Чемпионаттың Қазандағы матбуғат өзегінің бірінші үш күні оқиғаларға бек бой болды. Ертеден Лоиш артистлары қонақларына республикада яшаушы халықтарының юлалары білен таныштырды, түрлі майстер-класслар да ауызды. Татарстанның яшьләр эшләре һәм спорт министры Владимир Леонов Қазанның зур футболны қабыл итәргә әзерлеген ассызыклады. Башқалада узучы барлық 6 уйында да стадионда аншлаг булачак, билетлар салтылып беткән, чит илдән килгән туристларга Қазанда одашмас өчен меңнән артык волонтер да булды. Волонтер и тот человек, который там встречает. Кунакларның аэропортта, я булмаса урамда, елмайып қарша алушы волонтерлар ул біздің елнің езік қошы кебек. Біздің тәжірибе бар, ул Татарстан егіт қызларына түгел, ә Россияның түрлі төбеклерінен келгеннер. Шетел волонтерлары да ішлей. Бүгін матбуғат үзегінде Қазанның туристлық маршрутлары турында Сергей Иванов баян етті. Туризм бойынша дәулет комитеті рейсі қонақлар хиш ексіз көріп кетерге тейшілі 5 орынны отады. Ол Қазан Кремлі Сүйінбеке манарасы Зүйе Утрау шәһәршеге Бұлғар шулайық башқылада тотар халық ашларын қойда ауыз етіп қара бұлуы турында да сөйледі. Бұл чемпионатның өз күрезәшілері де бар. Ойыннар ұзатырған 11 шәһәрде де олар түрлі. Петербургта Ахил Кушаматлы Писси, Сочида Пушик есімлі Куян, Екатеринбургта Спартак есімлі Лемур. Әмәсенің матчларының нәтижесін күрезәшілі кету бойынша тәжірибесі бар енді. Кіші дұстарыбыз нинди фаразлар ясай, Қазанда нинди қыш, е жәнлі күрезәші бұла олар еді. Бұл турда Айгел Бәдірдинова. Сочи Куяны Пушик өз уақытында Германия белән Швецияның уртақ нәтижеге уйнаячагында Панаманың жеңуін дә фаразлый. Хәзер ул 15 июн матчында Испанияның Португалияны жеңуін күрсәтте. Әмінісі Эрмитаж Песие Санкт-Петербургтағы Ахил тәжірибәлі Ракул бүгін иреніп кенә икенче ұмтылыштан Россияны сайлады. Нишләп тұр ул башта ғүмүмән шиткә қарап тұрды, әйтерсең уйынға битараф. Әмін Екатеринбургтағы Спартак Кушаматлы Лемур сығуд ғарапстаны дейді. Әлігі ил әлемі түшірілген тәлінкені ұл құлларына ұқтытып өзетті. Барысы да Германияда 8 аяқлы Паульден башланды. Өзі юқ, ішік олды. Әміне Татарстанда қойсы жәнлі күрәзәші бұл алыр еді. Ташбаққа әйтірген маушыд. Хәм бәрәндерді әйтірген маушыдлар. Әнешін бәрәндер? Білмейм, олар бәрәнді Кыш беріп тұрарлар машина көре. Крысы, потому что у них проводятся лабораторные опыты и, наверное, смышленные животные. Бұл қара ақышлар әйте алар еді. Дүрістен де не үшін әлі қара ақышлар болмасын. Қазанның Шірік көл паркына мақсус чемпионат алдынан жіберілген нәшуші пар ақышлар Зигфрид білен Аделия бүгін біздің ракулар болашақлар. Біз оларына алма білен сыйлайбыз. Вроде все. Отлично. Я беру Россию. Аласамин Сагудварабстан на вам. Россия! Россия! Қора қышлар ұза кенгешләшуден сұң ең бірінші Россия сауытынан ауыз еттілер. Нәтиже дұрыс болыр ма, бүгін білебіз енді. Дұрыс болса, тағын оқышларын сыйларға барашақпыз. Айгүл Бәдірдинова, Рәмзел Ғарипов, Яңағасыр каналы. Біздің оқышылар шынан да дүріс фараз ясады, олар патриот бұларақ Россия жилмасының жиңуін олдан айтып елғышмады. Біздің командана бірінші жиңу білен құтлайбыз. Бүгінгі мен шундай хабарлар еді, оңышылар сізге һәм сәлемет болыңыз. Біз түрлі, түрлі ішлер башқарабыз, түрлі жерлерді яшейбіз, ой қиялларыбыз түрлі. Әмі біздің барығызында Шәхри Қазан бірләштірі. Шәхри Қазан сенің ішін, сенің тұрында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылышыларының білдіру қам құтлаулары бұшылай басыла. Республика ауыл хужалығы һәм азық-түлік министрлығы барлық татарстанлыларны шәшу үштәрі түгелләні білен құтлый. Милли бәйрәміз Сабан тойға рәхим итегіз. Успех!
Смотрите на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Наши всегда выигрывают. Да не эти, а вот эти. Распродажа для своих в Эльдорадо. Телевизор Sony Bravia диагонали 102 сантиметра всего за 21 999. Оформи карту на кассе и стань своим. Ждем вас в Эльдорадо! Хватит мечтать! В автоцентре «Марка» пора покупать! Только до конца июня японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4-5-3-7. Хороший вкус приносит удачу. В честь 20-летия торговой марки РМ. До конца августа покупай колбасы и мясную продукцию РМ с эмблемой акции. Регистрируй промокод и участвуй в розыгрыше путешествия и денежных призов. Колбасы РМ. Удача нам по вкусу. А ты постоянный клиент Фармленда, тогда получи свой счастливый билет. Скидки, подарки, бонусы и коктейль для тонуса. А также низкие цены. Linux всего 225 рублей. Спешите в аптеке Фармленд. Банкротство – это законный способ решить вопрос с долгами. Звони, поможем. 253 11 44. Единый центр защиты. Мы тщательно проверяем аккумуляторы АКОМ. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи. Соответствие всем техническим характеристикам. Отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. АКОМ. Гарантия 36 месяцев. Ну все! Мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Исәнмесез, хөрмәтле телевизор карагычылар. Эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең мөлчәннәр буенча ясалган орзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе дилисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне шунга ашырыр. Бары тик июнь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аз болытлы һава, температура +15°. Җомга көне аз болытлы һава көтелә, явым-төшемнәрдә юк диярлек. Температура әлләни үзгәрми, төньяк чыгышта да нибары 14°. Җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзеле, Менделеевскида һава торышы уңай якка үзгәрә, температура +15°. Көттереп көне булса да шимбе көне ниһаять кояш чыга, температура күтәрелә башлый, мондый һава торышы атна дәвамында саклана. Төньяк көнбатыш, арча, Кукмара, Балтачта бераз салкынча булса да, һава шартлары уңай булачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә 16°C кадәр җылы. Җил төньяктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда яңгыр явуы көтелми. Температура 15°. Табигатьтә дәвылы да, яңгырлы һәм кояшлы көннәре дә шактый. Шулай да көн саен матурлыкны гына күрергә булсын. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмәт. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденом белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292-66-77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. Хотите встречать рассвет из окон вашей квартиры, наслаждаться свежим воздухом и прекрасными видами? Тогда вам в жилой комплекс «Приволжский». Торопитесь, продажи в новых домах только начались. Телефон 561-08-81. Хава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы чикләнгән СМУ 12 җәмгыяте. Игътибар, Приволжский торакомплексының 3-нче һәм 4-нче йортлары сатуга чыкты. Отышлы бәягә 1-2 бүлмәле фатир сатып алырга ашыгыз. Идел елгасы буенда кирпеч йортта аерым жылыту системалы әзер квартиралар Приволжский торакомплексында. Белешмәләр өчен телефон 561-08-81. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. Температура 16°. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Теркәмеш бағанасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%. Җирнең магнит каратыныч. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исәнемен булыгыз.